Tıgınşı men ay ertekse. Bir de ay, özine kölek tüktürtüp almakşı bolıp, tıgınşıge barıptı. Tıgınşı aydın boy tırkın ülşe baladı da, kölekti pişip tügüge kırset. Vadelesken uaqtta ay kölegin aluğa kelse, әрі тар, әрі қысқа болып шығыпты. Сонда тігінші, мен қателескен екенмін дейді. Сөйтіп, көйлекті қайта пішіп, қайта тіге бастайды. Тағы да уәделескен уақытында, ай көйлегін алуға тағы келеді. Бұл жолы да көйлегі шақ келмей, қысқа болып қалыпты. Тігінші тағы да дұрыс өлшемеппін ғой дейді. Айдың толса беретінін түсінбеген тігінші, сонымен қайтадан пішіп, қайтадан тіге бастайды. Ай тағы да көйлегін алуға келсе, тігінші киіз үйдің түтігінен асқанда келе жатқан топ-толық айды көреді. Өзінің тіккен көйлегінен екі есе үлкен. Сонда не істерін білмей тігінші сасқалақтап, баса оған жаға қаша жөнеледі. Ай тігіншіні әрі беріздеп таба алмайды. Сол себепті ай көлексіз қалыпты. Ай мен тігінші ертегім ұнаса лайк басып, комментария жазып, арнама тіркелуді ұмытпаңыздар.